Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Жаңалықты тыңдаушылары Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қаламызды абаттандыру ісі жалғасып жатыр. Бүгін бір топ шырша жерге отырғызылды. Ішкі істер департаментіне тәуелсіздік күніне 10 автокөлік сыйға тартылды. Алдымен елорда жаңалықтары. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің үкімет басшылары Астанада бас қосты. Ұйымға Қазақстан, Қытай, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан және Өзбекстан елдері кіреді. Ұйым мүшелерінің шағын және кеңейтілген құрамдағы отырыс барысында Шанхай ынтымақтастық ұйымының кеңесіндегі сауда, экономикалық және гуманитарлық ынтымақтастықтың кең ауқымды мәселелері талқыланды. Өткен жыл ішінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының қызметінің нәтижесі, сонымен қатар көпжақты ынтымақтастықтың мәселелері қаралды. Премьер-министр сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясындағы жобалардан жүзеге асыруда қаржылық институттар құру мәселесін талқылап, қолдап жатты. Соның ішінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының банкін және қорын құру жоспарланып отыр. Айтулы жиыннан толығырақ астаналық тілшіміз Әселім Әбділдинова баяндайды. Биыл Шанхай ынтымақтастық ұйымына 13 жыл толып отыр. Бүгінде ұйымға 6 ел мүше, ал 5 ел ұйым жанында бақылаушы ретінде. Үкімет басшылары ұйым аясында одан әрі дамуды 10 жылдық жоспарын талқылады. Соның ішінде әлемдік экономикалық дағдарысқа төтеп беру жолдары, денсаулық сақтау, қоршаған ортаны қорғау салалары аясында шешімдер қабылдау мәселелері қаралды. Осы ретте премьер-министрлер жұқпалы ауруларға қарсы тұрудың бірлескен іс-қимыл тетігін әзірлеуді де атап өтті. Оның ішінде әлемді дүрліктіріп отырған Эбола жұқпалы ауруымен күрес мәселесі айтылды. Айтулы жиында қабылданған нақты шешімдерге келсе, Қытай өз тарапынан Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің ауыл шаруашылығын дамытуға 50 миллион доллар бөлетін болды. Қытай осы ұйымға мүше мемлекеттермен ауыл шаруашылығы саласында ынтымақтастық жасауға дайын. Біз ауыл шаруашылығы технологияларын таратуға және кадрларды дайындауға 50 миллион ақш долларын бөлуге әзірміз. Ал Қазақ үкіметінің басшысы Кәрім Мәсім Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдері ұлттық валюталарды өзара есеп айырысуға кірісе беруге болатынын айтты. Считаем также возможным приступить к взаиморасчетам. Осы мақсатта біз Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында жобалық қызметінің қаржылай қолдау механизмдерін тезірек іске қосуды қолдаймыз. Қазақстан мұндай оңтайлы механизмдерді іздестіруге байланысты диалог жүргізуге дайын. Сонымен қатар ұлттық валюталарда өзара есеп айырысуды жүргізуге кірісе беруге болады деп есептейміз. Екі жақты деңгейде жүргізілген жұмыстар бар. Оны ұйымның толық деңгейінде де іске асыруға болады. Ресей премьер-министрі болса, өз кезегінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдерде роуминг құны төмендетілетін болады деді. Один из них касается снижения тарифов на услуги электросвязи в роуминге, так называемый. Ақпараттық телекоммуникациялық технологиялар саласында бізде бірнеше құжаттар ұсынылды. Оның бірі роумингте электробайланыс қызметтерінде тарифтер төмендетуді қамтиды. Құжаттардың бірі электронды қолтаңбалар үшін мәліметтерді алмасуға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде келісімдерді жедел бекіту үшін және келісімшартты қатынастарға түсіп жатқандардың ниетін анықтауда өте маңызды. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің үкімет басшыларының бәрі бірдей осы ұйымның қаржылық институттарын құру мәселесін талқылады. Соның ішінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына қарасты банк және қор құрылмақ болашақта. В ближайшее время страны должны завершить консультации по его. Қаржылық институт құру мәселесін жақын уақытта шешу керек. Қалай жұмыс істейтінімізді анықтап алу керек. Мүмкін ол Еуразиялық даму банкі болар, немесе жаңа құрылым бола ма? Бұл орайда Тәжікстан премьері Кохир Расулзада Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінің даму банкі мен даму қорын құру өзекті мәселе деді. Айта кету керек, осы жиын аясында Қытайдың Қазақстанның өндіріс қуатын көтеруге миллиардтаған сомада инвестиция құйылатынын айтылды. Қытай қаржысымен елімізде оңға тарта цемент, шыны шығаратын және ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдейтін зауыттар салынбақ. Китайская Народная Республика был предложен правительству Казахстана проект по переносу мощностей. Екі жақты кездесу барысында Қытай шикізаттық емес сектор қуаттарын көшіру жобасын Қазақстан аумағында жүзеге асыруды ұсынды. Бұл миллиардтаған долларды қамтитын ондаған кәсіпорынды құрайды. Біз бұл ұсынысты қабыл алдық. Біздің ойымызша экономикалық белсенділіктің төмендеуі жағдайында бұл өте жақсы ұсыныс. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің үкімет басшыларының келесі кеңесі 2015 жылы Қытайда өтетін болып шешілді. Ал келесі жылдан бастап айтулы ұйымға төрағалық ету Ресейге бұйырды. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Президент болу оңай емес. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында мемлекеттік наградаларды табыстау барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бәрінде марапаттағысы келетінін, бірақ мұндай шешімді арнайы комиссия қабылдайтынын айтып әзілдеді.
Бүгін Ақордада Нұрсұлтан Назарбаев елдің әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына халықтар арасындағы достық пен ынтымақтастықты нығайтуға қосқан елеулі үлесі және белсенді қоғамдық қызметі үшін бір топ қазақстандыққа салтанатты түрде мемлекеттік наградалар табыс етті. Жалпы Қазақстан бойынша тәуелсіздік мерекесі қарсаңында 1500 адам марапатталып отыр. Президент Қазақстанның еңбек ері атағын мәдениет дамытудағы айрықша үлесі үшін Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мусахаджаеваға тапсырды. Отан ордені Қазақстан Халық Банкі акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің төрағасы Александр Павлов, Қарағанды облысының Шахтерская жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Григорий Проков, парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевқа тапсырылды. Бірінші дәрежелі Барыс орденін спорттық жекпе-жек және күш қолданылатын спорт түрлері конфедерациясы төрағасы Тимур Қолыбаев, екінші дәрежелі Барыс орденімен Маңғыстау облысының әкімі Олег Айдарбаев, Қазақстан президентінің іс басқарушы Абай Бисембаев, ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директоры Сейітхан Жошыбаев, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Қуаныш Сұлтановқа тапсырды. Сондай-ақ халық әртісі Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының көркемдік жетекшісі Әсенәлі Әшімов бірінші дәрежелі достық орденіне, Қазақстан теннис федерациясының президенті Болат Утимуратов екінші дәрежелі достық орденіне лайық деп танылды. Всех наградить всем, что они хотят, невозможно. Я тоже подчиняюсь различным комиссиям, советникам. Вы думаете, все так просто, да? Непросто, непросто работать. Я хочу, чтобы вы от каждого дня, вне зависимости к другому, совершенствовали свой профессиональный уровень, и чтобы я не уставал вас дальше награждать. Өңір жаңалықтары. Бүгін ел тәуелсіздігі мерекесі үлкен көлемде аталып өтті. Осы тәуелсіздік жылдарында шаһарымызда елеулі еңбек етіп, еліміздің дамуына үлкен үлес қосқан бірнеше азаматтар бүгінгі мерекеде облыс басшысының қолынан марапатқа ие болды. Бұл шара жөнінде толығырақ Айдос Мәлікұлы тарқатады. 16 желтоқсан ата-бабамыздың арманы орындалып, жасампаздығымызды жаңа белеске көтерген тәуелсіздік күні. 1991 жылғы 16 желтоқсанда президент Нұрсұлтан Назарбаев қол қойған конституциялық заңнан бастау алған тәуелсіздігімізге биыл 23 жыл толды. Осы тұрғыда ұлы мерекені кең көлемде облыс басшысы бастап салтанатты түрде атап өтті. Мерекелік шара алдымен әдеттегідей ән ұранымызбен басталды. 1991 жылдың 16 желтоқсанында әлем ұлттары шоқ жұлдызында жаңа жұлдыз Қазақстан Республикасы жанды. Осы күні біз жаңа Қазақстан жолын бастадық. Біз ұлы миссияны жүзеге асырдық. Тәуелсіздіктің көш бастаушылары болдық. Уақыт зымыран. Тәуелсіз Қазақстан дүниеге келген сәттегінің бәрі бүгін мәңгілікке алыстап бара жатқан тарих. Сол кездегі уақыт туралы біз қазіргі ұлы жетістіктерді салыстырып пікір айтамыз. 23 жыл бұрын біз экономикамызды дамытып, әлемдік қауымдастықта дамыған ел ретінде лайықты орын алуды армандаған едік. Ал осы жылы Қазақстан әлемдегі бәсекеге аса қабілетті елеуліктің қатарына енді. Облыс басшысы осы тәуелсіздік жылдарында белсенді еңбек атқарып, еліміздің дамуына зор үлестерін қосқан бірнеше азаматтарға ерен еңбегі медалін тарту етті. Сондай құрметке ие болған өңірімізде өнер саласында елеулі еңбек етіп жүрген сазгер Жаскелен Айсағалиев. Еліміздің тәуелсіздігіне 23 жыл толып жатқан үлкен мына облыс орталығында Орал қаласында үлкен шара өтіп жатыр. Енді бұл жалпы айтылып жүрген бұрыннан енді ата бабамыздың арманы болған біздің үлкен бір мерей, үлкен осы елдің маңызды тойының бірі деп айта аламыз. Шарамыз енді ойдағыдай өтіп жатыр. Жалпы халқымызды көңіл күйде тамаша болып көріп жатыр. Бүгін енді елбасымыздың қол қойылуымен, бұйрығымен, яғни бізге міне марапатталып жатқан да жағдайымыз бар. Салтанатты марапаттан кейін бүгінгі кеш мерекелік үлкен концертке ұласты. Айдос Мәлікұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында қоғамдық келісім кеңестері көбейді. Бұл жөнінде өңір басшысы қоғамдық келісім кеңестері төрағаларының форумында мәлім етті. Қоғамдық келісім кеңестерінің негізгі мақсаты тұрғындардың бірігіп, әр отбасының тұрмыстық жағдайының жақсаруына және әлеуметтік белсенділіктің артуына бағытталып отыр. Алайда іс жүзінде бұл кеңестерге отбасы құндылықтары мен патриоттық тәрбие насихаттауды жүргізу жүктелген. Әрі қарай тілші толықтырсын.
Бұл Орал қаласында қоғамдық келісім кеңестер төрағаларының форумы осымен екінші мәрте өтіп отыр. Жиынға кәсіпорын басшылары, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мен саяси партиялар, ауылдық округ әкімдері, сондай-ақ көршілес Ресей елінен қонақтар қатысты. Жиын барысында бірінші болып сөз алған өңір басшысы Нұрлан Ноғаев қоғамдық келісім кеңестердің төрағалар форумының мақсаты мен алға қойған жұмыстарын атап өтті. Халықтың арасында татулық, достық, бірлікті насихаттай жүріп, соған алғышарт жасай отырып, жергілікті атқарушы органның өкілдерімен бірге осы тұрақтылықты қамтамасыз етіп келе жатырсыңыздар. Сондықтан сізге ризашылығымызды білдіреміз. Бұл әрі қарай өзінің жалғасын тауып беретініне сенімдіміз. Себебі жоғарыда айтып өткендей тұрақтылық, бейбітшілік, тыныштық болған жерде ғана даму бар. Бүгінгі күні қоғамдық келісім кеңестерінің маңызы зор. Аталған кеңестердің көмегі арқылы ауыл тұрғындарының мәселелері шешіліп келеді. Мәселен, Ақжай ауданында қоғамдық келісім кеңестерінің жіті бақылауының арқасында әлеуметтік тұрмыстық маңызға ие нысан жөнделген көрінеді. Өзіңіз білесіздер, жаңадан құрылған ол кеңестер, сондықтан бұл жұмыстың бағытын, бағдарын арғы айқындап, бір-бірімізге айтып, түсіндіріп, бұл жұмыстың қажеттілігін, оның қалай жұмыс істеу керек екенін, қазақтар елдің арасында қандай бірлескен жұмыстар болу керек екенін, сондай жұмыстарды ортаға саламыз. Форум қорытындысы бойынша мәміле жасалды. Аудан әкімдеріне қоғамдық келісім кеңестерін әрі қарай дамытуда нақты жұмыстарды қолға алу тапсырылған болса, ал қоғамдық келісім кеңестерінің төрағалары отбасылық құндылықтарды, отан сүюге баулу, әлеуметтік жауапкершілікті насихаттау бойынша белсенді жұмыс ұйымдастыру тапсырылды. Алайда үкіметтік емес ұйымдар өкілдерінің пікірінше насихаттан гөрі тұрғындарға нақты іспен көмек керек. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Березовка ауыл тұрғындарының жаппай улануынан кейін Қарашығанақ кен орнында өндірістік қауіпсіздік саласының мамандары ұлғайтылатын болады. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының прокуратурасы мәлімдеп отыр. Сонымен қатар компанияға техникалық реттеу және метрология, тұтынушылар құқығын қорғау, индустриалдық даму және басқа да мамандар жұмылдырылмақ. Бұл жөнінде толығырақ арна тілшісі Эльмир Рахмешева айтып береді. Березовка ауылында осы күнге дейін денсаулықтары нашарлап, медициналық көмекке жүгінгендер саны 100-ден асты. КПО ВВ компаниясының бас кеңсесінде болған кездесуге аталмыш кәсіпорынның бас директоры Дамиана Ратти де қатысты. Ол ел үкіметінен келген делегат алдында кен орнының бүгінгі тыныс тіршілігінен сыр шертті. Компанияда 3900 адам жұмыс жасайды. Еңбекақы қоры жергілікті жұмысшыларды қоса есептегенде биыл 208 миллион долларды құрады. Қазақстандық қызметкерлердің кәсіби шеберлігін көтеруге жылдық бюджеттен 12 миллион доллар бағытталды. Астанадан келген үкімет мүшелері осы кездесуде еңбек қауіпсіздігін сақтау министрлігі мен жұмыс орнындағы жазатайым оқиғалар өндірістегі қайғылы жайттарды болдыртпас үшін кешенді жоспар дайындалып жатқандығын атап өтті. Қауіптің бетін сейілтеді деген жоспар заманауи басқару жүйесімен құрылмақ екен. Если ваши работники сыты, сіздің қызметкерлеріңіздің қарны тоқ болып, жалақысы уақытылы беріліп, жағдайлары жасалып отырса, бұл олардың өмір сүру жағдайларына да әсер етеді. Пәтер беріліп, әр жұмыс беруші келісім шарт бойынша қызметкерлерінің қажеттіліктерін қамтамасыз етуі керек екендігін ұмытпауы тиіс. Экологиялық апаттармен қатар билік басындағылар компания басшылығынан еңбекақы борыштарын қайтаруды талап етті. Статистика бойынша елімізде осы жылы еңбекақы борышы 770 миллион теңгеден 140 миллионға дейін, яғни 5 есеге төмендеген. Соның өзінде ағадал еңбегінің ақысына 1500 адам қол жеткізе алмай жүр. Бұл жөнінде денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Қараша айында жасалған карта бойынша Батыс Қазақстан облысы аймағы жоғарғы орта көрсеткіштен көрінді. Осыған дейінгі көрсеткіш бұдан төмен еді. Сондықтан да қазір жағдай жақсарды деп айтуға болады. Соның ішінде толығымен жұмыс күндерімен қызмет ететіндер азайды. Алдағы уақытта бұл бағытта жасалатын іс-әрекеттердің ауқымды екендігін айта кетейін. Сонымен қатар кездесуде өндіріс орындарындағы қайғылы жайттардың көбеюіне үлкен алаңдаушылық білдірілді. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында бірнеше балабақша мемлекет меншігіне қайтарылуы тиіс. Бірақ көптеген себептермен ғимараттардың қазіргі қожайындары қозғалмайтын мүліктерін бергісі жоқ. Осыған орай біздің тілшілеріміз кезінде түрлі мемлекеттік мекемелер мен ұйымдарға беріліп кеткен қаламыздағы бұрынғы балабақша ғимараттарын аралап, осы нысандардың балабақша иелігіне қайтару барысымен танысып қайтты. Толығырақ Ақбота Болатқызының материалында.
Қазіргі кезде еліміздегі балабақша мәселесі аса көкейкесті әлеуметтік проблемалардың бірі. Бұл құбылыс қазір де бар. Ал осы мәселелерді шешудің негізгі жолы бұрынғы балабақша ғимаратын қайтарып қайта іске қосу. Иә, бүгінгі күні Орал қаласында 50-дің үстіне мемлекеттік және жекеменшік балабақшалар бола тұрса да 15 мың бүлдіршін балабақша кезегінде әлі тұр. Орал қалалық білім беру бөлімінің мамандарының берген мәліметіне сәйкес, биылғы жылы 2 балабақша іске қосылған көрінеді. Ал бұрынғы балабақша ғимаратын қайтару ісінде мамандар еш жауап қата алмады. Бұрынғы балабақша ғимаратын қайтару мәселесі қалай қазір қолға алынады? Оны біздер айта алмаймыз, біз қарай алмаймыз. Оны сұраққа мен жауап бере алмаймын. Мектепке дейінгі мекемелерде орнын болмауы қала тұрғындары үшін үйреншікті мәселе. Тіпті көптеген ата-аналар перзент туат салысымен балабақша кезегіне жазылса да әлі күнге дейін бүлдіршіндерін балабақшаға тыққылап әлек. Осының себебінен болса керек, жас аналар уақытылы жұмысына шыға алмай отыр. Біздер балабақшаны 3-6 айға орналастырдық. Кезекке ұзақ күттік. Кезегімізді бір ай болғанда баланы кезекке тұрғызып, біршама күттік. Осындай жас отбасыларға біз сияқты қиын келеді, қиындықтар көп болады. Баланы ата-анамызға апарып, сосын жұмысқа жүгіріп бару керек болады. Мектепке дейінгі ұйымдар шынымен жетіспейді. Осының кесірінен ата-аналар тіпті қаражатқа да қарамай, төлемақысы екі есеге артық жекеменшік балабақшаларды шарлап әлек. Айта кеткен жөн, қаламызда бұрынғы балабақша ғимараттары жетерлік. Қазір бұл ғимараттардың бірі біреудің жеке қолында болса, ал енді бірі түрлі мемлекеттік ұйымдардың шаңырағына айналған. Мәселен, Вишенка балабақшасы бұл жерде спорт ұйымдары қоныс тепкен, ал Ивушка балабақшасы тұрғын үйге айналып кеткен. Вот заняли детский сад. Әрине бұрынғы балабақша ғимараттарын қайтарғандарын қалаймыз. Өткені қаламызда балабақша тапшы. Мысалға мына жерде кезінде балалардың сыңғыры кетпеген Ивушка балабақшасы қазір тұрғын үйге айналып отыр. Осындай нысандарды балабақшаға беру керек. Жергілікті билік бұл мәселе жекеменшік балабақшалардың ашылуын қалайтын жеке кәсіпкерлерден көмек сұрайды. Бірақ Орал тұрғындарының біразында еңбек ақысы 50-60 мыңнан аспайды. Демек, жекеменшік балабақша аталған ақшаның тең жартысын жеп қояды. Ал бұдан бөлек балаға киім-кешек пен күнделікті тамағының барын ескерген жөн. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембиев, Александр Грабрев, ТДК-42 телеарнасы. Ауа райының қолайсыздығы жол көлік оқиғасын арттырып отыр. Орал қаласының Төлебек көшесінің бойында тайғанақ жолға табан тірей алмаған Volkswagen Golf темір тұлпары терекке соғылып көлік жолынан ұшып кетті. Алдын ала жасалған болжам бойынша көліктің апатқа түсуіне жол үстіне түзелген мұз жамылғысы себеп болған. Апат салдарынан жүргізуші мен оның 5 жасар қызы қатты зардап шеккен. Ер адам жедел жәрдемнің көмегімен лезде ауруханаға жеткізілсе, ал жұмылған темір арасында қысылып қалған сәбиді шығарып алу үшін құтқарушылардың көмек көрсетуіне тура келді. 5 жасар қыздың аяқ сүйегіндегі асық жіліншігі сынған. Бұл сынықтың жабық түрі. Және баланың бас сүйегінен ешқандай зақымдану анықталмады. Сондықтан ата-анасының өтінішімен біз оны үйіне жібердік. Әрімен қарай денсаулығы 5-ші емхана мамандарының бақылауында болады. Бүгін 9-шы шағын ауданда жаңадан жасыл шыршалар отырғызылды. Ел тәуелсіздігі күні қарсаңында жерге 300-дей жас шырша отырғызылған болатын. Салтанат шараға қатысып қайтқан арна тілшісі жалғастырсын. Биыл қаланың әр бөлігінде қылқан жапырақты және басқа ағаштарды көптеп отырғызуға барынша мән берілуде. Ірі кәсіпорындар, түрлі мекемелер, сауда ойын-сауық орындары өз аумақтарын абаттандырып ағаш егуде. Бұған барлық қала тұрғындары да үн қосуда. Ел тәуелсіздігі қарсаңында 9-шы шағын ауданға да отырғызылған шыршалар осы егістердің жалғасы болмақ. Біздің тәуелсіздік күніне арналған біздің қала тұрғындарына осы жерде қарағай егіп жатырмыз. Бұл енді біздің тәуелсіздік күніне орай биыл қала бойынша 9 мыңнан астам ағаш отырғызды. 350 қарағай, 350 шырша отырғызды. Және де біздің қаламызда көркендеу үшін гүлдер және гүлдерді, осы ағаштарды, қарағайларды суару және осыларды бағу үшін біздің қала бюджеттен 132 миллион теңге бөлініп, біздің қала тұрғындарын осыны көрді. Қалқан жапырақты ағаштар жерге өз табынының төміндегі топырағымен көмілінеді. Жақсы баптап күтілсе, бір жыл ішінде бойы түсеп кете алады. Бүгінгі отырғызылған шыршаларды жаңа шағын ауданға әсем көрік бермек. Жасыл қала, нұрлы қала. Шаһарымызда бүгінде жасылдандыру шаралары қарқынды жүруде. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында міне бүгін 9-шы шағын ауданында шыршалар бой көтеруде. Бұл да осы тәуелсіздік мерекесінің тойлануының бастамасы деп білеміз. Айдос Мәлігұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Ішкі істер департаментінде тәуелсіздік күніне 10 автоколик сыйға тартылды. Сонымен қатар тәртіп сақшыларының материалдық базасын нығайту мақсатында тағы бір автоураган кешені қолданысқа берілді. Айта кетейік, заманауи жабдықталған мұндай техника кез келген автоколик лезде суретке түсіріп, жалған нөмір тағу. Ұрлану фактілерін анықтауда мамандарға үлкен көмек көрсетіп отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Батыс Қазақстан облысында бұған дейін бір ғана автоураган көлігі болған. Ол темір тұлпарлардың мемлекеттік нөмірлерін суретке түсіретін. Сөйтіп жүргізушілердің қарызы айыбы бар жоғын әп сәтте анықтайтын. Автокешен түнде де қателеспей, іздеуде жүрген темір тұлпарларды тауып, айлагерлердің жолын кесе алады. 2014 жылы бұл көліктің қырағы көзіне жалпы сомасы 880 миллион теңгені құрайтын. Айыппұлдар мен салықты төлемей жүрген көлік иелері шалынып, ескерту алған. Сондықтан бұл ретте автоураганның тәртіп сақшыларына пайдасы зор болып тұр. Тәуелсіздік күніне орай табысталған 10 көліктің 5-і Бөрлі ауданындағы жол патрульдік полициясына жөнелтілмек. Сондай-ақ олардың арасында темір тұлпар тақымдағандардың арасындағы құқық бұзушылықты анықтайтын автоураганның саны да бір мәртеге артып отыр. Ұрланған көліктер ұсталынады. Сосын құқықты бұзған сұраптарын төлемейтін адамдарды Мерекелік шарада Батыс Қазақстан облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкен жол патрульдік полициясына су жаңа Нива маркілі көліктердің кілтін табыстады. Тәуелсіздік күндерінде біз үлкен бір еліміздің әр азаматтық ретіндегі елге жасап атқан игілістерінің бәрінің айтқандағы үлкен бір дәрежелі түрде көрсететін мәртебеміз. Себебі Қазақстан бүгін өзін ішкі де сыртқы саясатындағы ынтымағымен бірлігімен көрсетіп отқан мемлекет болып табылады. Салтанатты жиын үстінде еңбекте озық болған мамандарға шен беріліп, 23 жас қызметкер отан алдында адал қызмет етуге ант қабылдады. Ішкі істер департаментінің басшысы тарапынан маған мерзімінен бұрын арнайы шен беріліп отыр, полковник шені. Мен өзім 2002 жылдан бері осы ішкі істер департаментінің анықтау бөлімінде қызмет етіп келемін. Атқарып отырған жұмысым өзіме өте ұнайды. Қазақстан тәуелсіздігіне орай бүгін мен осы ант қабылдап отырмын. Осы салада мен жарты жылдай болды жүргеніме. Осы сала ішкі істер органдарына адал қызмет етемін. Тәуелсіздіктің 23 жылдығына арналып ұйымдастырылған шарада тәртіп сақшылары жеңіс алаңында сап түзеп шеруге шықты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы. Орал қаласында құны 3 миллиард теңге болатын бірнеше мәдени әлеуметтік нысандар салыну үстінде. Олар Деркөл кентіндегі дене шынықтыру кешені мен теннис корты және Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдени орталығы. Аталған құрылыс ошақтары тұрғындар елігіне қашан жарамақ? Кейбір бақылаушылардың пікірінше бұл құрылыс тым ұзаққа созылып кеткен. Жағдайды саралап қайтқан Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Тұрғындар Деркөл кентіндегі дене шынықтыру кешенін сарғайып күтіп отыр. Негізгі аталған нысан тұрғындар қолданысына осы жылдың соңына таман беру көзделген болатын. Тіпті жобаға жергілікті бюджеттен 340 миллион теңге ескерілген. Құрылыс бірнеше кезеңде жүргізілуге тиіс болған. Жоспар бойынша спорт кешенінде әкімшілік тұрмыстық, футбол, баскетбол ойындары үшін спорт залдары қамтылған. Сондай-ақ бокс, күрес, үстел теннисі, шахмат пен шашка ойындарына да арнайы залдар назардан тыс қалмаған. Алайда құрылыс мерзімінің неліктен созылып кеткендігі белгісіз. Деркөл кентіндегі дене шынықтыру кешенінің құрылыс жұмыстарын қаржыландыруда ешқандай қиындық жоқ. Жұмыс 90 айының соңында бітірілуге тиіс. Ал 6-шы шағын ауданындағы мәдениет орталығы болашақ жауапкершілік шектеулі серіктестігінің жауапкершілігімен салынып жатыр. Мәдени ошақ 3 қабатты болуға тиіс. Орталықтың ішінде 150 орынға арналған үлкен концерттік зал, 30 орынға лайықталған мәжіліс залы, кітапхана және әртүрлі ойын-сауық орындары ескерілген. Қаламыздың көркіне сән беретін жаңа мәдени орталық еліміздегі мәдени ошақтарының ерекшесі болмақ. Құрылысқа жауапты шенеуніктер нысан уақытылы аяқталады деп уәде беріп отыр. Сеніп көрелік. Өздеріңіз білетінде Қадыр Мырза Әли атындағы өнер ошағының құрылыс жұмыстары 2015 жылдың қаңтар айында бітеді деп күтілуде. Аталған нысанның сәулеті күрделі, әрі жұмыс қыс мезгілінде жүргізілуіне қарамастан, мердігер компания белгілеген уақытта бітіруге бар күшін салып жатыр. Өнер ошағы теңдессіз болады деп таңдай қаққанымызбен Орал тұрғындарының көбісі салынып жатқан бұл ғимараттан бейжай болып шықты. Орталық туралы ақпар бергенімізде тездетіп бой көтеретіндігін қалайтындарын айтты. Бұл ауданда жиі боламын, бірақ мұндай өнер орталығының салынып жатқандығын білмейді екенмін. Әрине тездетіп ашылғандығын қалаймыз. Бұл біздер үшін де керек.
құрылыс жанымен күнде өтемін. Қандай ғимарат бой көтеретінін білмеймін. Қазір қаламыза жаңа нысандардың көпте бой көтергендері тұрғындар үшін керек дүние. Құрылысқа жауапты мердігер компанияның айтуынша, ғимарат жұмысы 90% аяқталған. Келер жылдың қаңтар айында толықтай бітіп, қолданысқа берілмек. Алайда сметалық құжаттар бойынша бұл нысандар ертерек бітуге тиіс болатын. Ақбота Болатқызы, Дәурен Түсенбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Кезекті хауарай болжамына береміз. Облыс бойынша алдағы күндері айтарлықтай жауын шашын болмайды. Керісінше тұман сақталмақ. Ауа температурасы күндіз 0-5 аяз болса, ал түнде 3-8 градус аяз болады деп күтілуде. Ал одан кейінгі тәуліктерде температура аздап төмендейді деген болжам бар. Алдағы күндері біздің облыс бойынша айтарлықтай жауын шашын болмайды. Кежелерде тұман сақталады. Ауа температурасы түнде 3-8 аязды құраса, күндіз 0-5 аяз шамасында болады. Дегенмен одан кейінгі тәуліктерде ауа температурасы аздап төмендейді. Түнде 7-12 аязды құраса, күндіз 2-7 аяз шамасында болады. Жұма күннен бастап және келесі аптаның ортасына дейін жауын шашын болады. Және демалыс күндері ауа температурасы жоғарылайды. Түнде 0-5 аяз, күндіз 0 градус шамасында болады. Құрметті көрермендер, ТДК 42 телеарнасы барлығыңызды келе жатқан тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтайды. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қадірменді ағайын айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Мереке күндері жүздескенше. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.